Түркия сайлау комиссиясы Стамбулдың 39 ауданының 8-інде берілген дауыстарды қайта санау туралы шешім шығарды. Жексенбі күні елді өткен муниципалдық сайлауда оппозиция азған айырмашылықпен мемлекет астанасы Анкарамен бірге осы қалады да жеңіске жеткенді. Кейбір сарапшылардың пікірінше, бұл жеңіс президент Реджеп Тайып Ердоған мен оның әділет және даму партиясы үшін үлкен соққы. Рейтердің хабарлауынша, Стамбул мен Анкара жұртының республикалық халық партиясының кандидатына дауыс бергені ресми түрде расталса, екі алып мегаполистің 6 миллиард долларға жуық бюджеті оппозицияның бақылауына өтеді. Ал мұндай жағдай Ердоғанның елді экономикалық рецессиядан шығару әрекеттерін қиындатады деген болжам бар.